шығыс қазақстан облысындағы бүтіндей бір ауыл кәрі жүйесінің дұрыс жұмыс істемеуінен зардап шегіп отыр көшеге аққан қалдық су ауыл іргесіндегі өзенге құйылып жатыр деген халық дабылғаға. оның үстіне жағымсыз естен тіпті онда тіршілік етудің өзі қиындап барат дейді арам судың қобыры істен шыққан белоусувка кенті осы бітелген қобырға сыймаған лас су мына арық арқылы далаға ағып жатыр жағымсыз есі болса жан жаққа жайылып кеткен жергілікті жұрт қобырды жөндеті үшін құзырлы мекемелерге талай арызданғандарын айтады алайда одан ештеңе өнбепті тек тоқтаусыз аққан кәріз суы экологиялық апат әкелмесе егеді, дейді чистая вода была мұнда таза су бол, тіпті үйректер жүзіп жүретін соңғы 3 жылдың ішінде былғанып бітті жазда күн ысығанда тіпті демалу мүмкін емес мына маңайда тұру қиын болып барады әкімшілікке талай айттық бір нәтиже шықпай ақ қойды ал жаңаға арық ауылдың ішін аралай ағып келіп осы жерде глубашанка өзеніне келіп қосылады ал глубашанка өзені қар барып құяды яғни бұл ауылдың мәселесі қар де ластануына әкеліп соғуда бақсақ мұндағы құбырлар мүлдем иесіз екен тек қана жағдай тіптен қиындағанда восток энергия жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тазалауға ғана міндетті болып шықты бірақ қанда минимум немесе пәтер иелері кооперативі құрылмайынша мәселе мүлдем шешілмейтіні белгілі болды оған бір амалын тауып әкімдік бір қадамдар жасап оны өзіне атына алу керек болмаса бір амалдан табу керек Еткені, де қалай дегенмен жкх болсын аудандық әкімдік болсын бұл жерге жауапты солар біз өзіміздің өзіміздге жүктелген міндеттерімізді өзімізге жүктелген тарифтердің аясында атқарып жатырмыз осылайша жауаптыны жергілікті халық таппай отыр әкімшілік пен тау кен кәсіпорны да мәселені бір біріне сілтейді ал коммуналдық мәселенің қашан шешілетіні белгісіз Болат санияз кирилл ефримов информбюро шығыс қазақстан облысы